Өңірде жастар саясатын жүзеге асыруда жүйелі жұмыстар атқаратын жастар ресурстық орталықтарының маңызы зор. Олардың басты қызметі жастарға қатысты мәселелерді анықтау, мемлекеттік бағдарламаларды түсіндіру. Жұмыс мәселесіне қатысты жәрменкелер, әлеуметтік желілерде ақпараттандыру, түрлі мәдени шаралар ұйымдастыру, әлеуметтік зерттеулер, талдамалық жұмыстар жүргізу. Сан мыңдаған жасқа бағыт берген мамандар бұл жолы спорттық бәсекеде сынға түсті. Оралда Батыс Қазақстан облысы жастармен жұмыс жөндегі ресурстық орталық қызметкерлері арасында спартакиада ойындар өтті. Сан түрлі спорт түрлерінен сынға түскен мамандар кіл мықтыдан кім мықтын анықтады. Спартакиадаға 11 ауданнан орталық қызметкерлері қатысты. Олар командалық негізде 5 аталым бойынша сайысқа түсті. Басты мақсат әріптестік байланысты нығайту және бұқаралық спортты дамыту. Біздің мақсатымыз осы әріптестердің арасында тәжірибе алмасу, достық қарым-қатынас орнату деген сияқты сондай мақсаттарды жүзеге асырып отырмыз және бұқаралық спортты дамыту. Енді қазіргі таңда жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығында қызметкерлері жастарды жұмысқа орналасу және мемлекет бағдарламаларды түсіндіру, сонымен қатар жастарға кеңес беру деген сияқты жұмыстармен айналысады. Спартакиада үстел теннисі, асық ату, дойба, арқан тартыс және волейбол ойындары бойынша ұйымдастырылды. Қатысушылар бұл өзара тәжірибе алмасуға, байланыс орнатуға, әріптестер арасындағы ұйымшылдыққа сеп болады дейді. Мы приехали из Бурлинского района. Бүрлі ауданының атынан қатысудамыз. Дәл осындай шаралар ұжым арасындағы аудандар арасындағы әріптестік байланысты дамытады деген ойдамын. Жастар ресурстық орталықтары жастарға түрлі бағытта қолдау білдіруде. Енді бұл бәсекеден соң да кең көлемде достық байланыста жұмыстарымыз жалғаса береді. Бұл спартакиада қатысушылардың негізгі жұмыстарын сапалы орындап қана қоймай, өздерін жақсы спортшылар ретінде көрсете алатынының дәлелі бола білді. Сайыс қорытындысында әр аталым бойынша үздіктер анықталып, командалық есеп негізінде қатысушыларға дипломдар мен естелік сыйлықтар табысталды. Ернұр Кінәмі, Асланбек Саламатов, Армат Рахметжанов, Ақжайық телеарнасы.